Жарма ауданы Абай облысының орталық бөлігінде орналасқан. Ауданның әкімшілік орталығы Қалбатау ауылы. Ауданның негізгі мамандануы ауыл шаруашылығын, оның ішінде етті мал шаруашылығын дамыту болып табылады. Ауыл шаруашылығы өнімінің үлесіне өндірілген өнімнің жалпы көлемінің 10,5% келеді. Ауыл шаруашылығының жалпы өнімінің құрылымында 75-80% құрайтын мал шаруашылығы өнімдері басым. Кәсіпкерлікті дамыту бағытында да оң өзгерістер бар. Бүгінгі таңда жұмыс істеп тұрған шағын және орта бизнес субъектілерінің саны 46683 болса, оның 2233-і Жарма ауданының аумағында орналасқан. Алдағы уақытта біз облыс тұрғындарын ауыз сумен қамтамасыз етудің тетіктерін жатырмыз. Мысалы, осы жылы облыс бойынша ауыз сумен жабдықтау объектісі іске қосылады. 2026 жылға дейін облыс бойынша 160,5 миллиард теңгеге 151 сумен жабдықтау объектін салу және реконструкциялау жоспарлануда. 90-ы ауылдық елді мекендерде. Өкінішке орай облыста оқушыларға орын жетіспейді. Орын тапшылығы 8000-нан аса орын. Осы мәселені шешу мақсатында 5700 орынға арналған 11 мектеп салу жоспарлануда екендігін облыс әкімі тұрғындармен кездесу барысында атап өтті. Келесі өзекті сала тәрбие мен білім беру. Өкінішке қарай облыста оқушыларға орын жетіспейді. Орын тапшылығы 8699. Осы мәселені шешу мақсатында құны 41 миллиард теңге болатын 5710-ға арналған 11 мектеп салу жоспарланды. Оның біреуі 300 орындық Қалбатау ауылында салынады. Нұрлан Ұрынхаев Жарма ауданының ғана емес, жалпы өңірдің ірі өнеркәсіптік кәсіпорындарының бірі саналатын Бақыршық тау-кен өндіру кәсіпорны жауапкершілік шектеулі серіктестігінде болды. Кәсіпорын қызметінің негізгі түрі кен өндіру. Құрамында алтын бар концентратты байыту және шығару. Полиметал компаниясы алтын өндіру активін 2014 жылғы қыркүйекте сатып алған. Оған ұзақ күтілетін пайдалану мерзімімен ғана емес, сонымен қатар елеулі геологиялық барлау әлеуетімен сипатталатын Бақыршық және Большевик алтын кен орындары кіреді. Кен байыту фабрикасы пайдалануға берілген сәттен бастап кәсіпорында концентрат түрінде 50 тонна алтын өндірілді. Кәсіпорында 1400-ден астам адам жұмыс істейді. Сонымен қатар, кәсіпорын мердігерлік ұйымдардың 1100 қызметкерін жұмыспен қамтамасыз етіп отыр. Бақыршық тау-кен өндіру кәсіпорны білім беруді, денсаулық сақтауды дамытуды қолдай отырып, жергілікті билікпен әлеуметтік әріптестік туралы меморандум шеңберінде жақын маңдағы елді мекендердің инфрақұрылымын жақсарта отырып, әлеуметтік салаға қомақты қаражат салуда. Жарма ауданында облыста асыл тұқымды ірі қара мал өсіру 70 жылдан аса уақыт бұрын Шалабай жерінде басталған болатын. Нұрлан Ұрынхаев шаруашылықтың жұмысымен де танысты. Бүгінгі таңда облыстағы ірі шаруашылықтардың бірі болып табылатын серіктестікке 126 адам жұмыс істейді. 3500-ға жуық ақбас сиыр, сондай-ақ қой мен жылқы бар. Серіктестік мал шаруашылығымен қатар егіншілікті де табысты жүргізуде. Бүгінде мұнда 3,2 мың гектар егістік жер игерілуде. Оның ішінде 1,1 мың гектар майлы, 900 гектар дәнді және 1,2 мың гектар жемшөп дақылдары. Өткен жылы Ресей Федерациясынан 425 ірі қара мал сатып алынды. Бұқашықтарды бордақылауға арналған Grow Safe канадалық азық тиімділігін енгізу жобасы жүзеге асырылды. Мал басының сапасы мен өнімділігін арттыру мақсатында биылғы жылы тағы ірі жоба ірі қара малдың тұқымдық зертханасы салынды. Асыл тұқымды шаруашылықтың тарихы туралы мәліметтер Шалабай жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің мұражайында сақталған. Облыс әкімі Нұрлан Ұрынхаев сол жердегі экспонаттармен де танысып қайтты. Еркежан Қуатқызы, Арлан Исаков, ТВ Калды телеарнасы.